Әнуар Молдабек в театрдағы сомдаған рөлдерін қоспағанда кинода 30-дан аса фильмге түсіпті. Бәрі де қайталанбайтын сом-сом образдар. Қан мен терде Гиляман, Қыз-Жібектегі шеге. Әнуар Молдабековтың кинодағы төл құжатына айналған рөлдер. Кинода. Мысал үшін Төлегеннен шеге жақын қалыққа. Шеге Төлегеннің паспорт сияқты жүреді қасында. Шеге жақындастыру, ғашықтарды ұмдастыру, тыныштықты сақтау, ел іргесін аман сақтау. Ол жайғаны шауып жүгініміз бұл Әнуардың орындауында шеге бұл саясаткер. Анау Базекенің өзіне, әкесіне барған кезде Төлегеннің айтатын жерлерінде, ямаса өздер жеңіп шыққанда бәйге сүйінші сұрайтын жерлерінде бұл актерлық өнердің ең үлкен перевоплощениесі деп айтады. Бейбіт күндер үшінде ел аңсаған майса менен садағал. Қорамсал! Аттан! Аттан! Театр мен кино өнерінің тарихында есімі алтын әріппен жазылған талантты актер сахнадағы рөлдерін еркін игеріп, ешкімде жоқ актерлық даралық, орындаушылық ерешелікпен сомдайды. Актерға керек зеректік, алғырлық, сыртқы бейне, дауыс. Ол сахнаға шықты ма, анау күллі массовканы түгел рөлді бар, екіншісі бар, үшіншісі бар, бәрін тартып алады. Тартып алу үшін ішкі күш керек. Шығып келе жатқандағы эмоция керек. Атмосфераны алып келу керек сахна. Молдабековтың енді бүкіл тағдырын бүйтіп қарап отырсаңыздар, осы папкаларда жинап қойған сияқты, өйткені сонау сол өзінің жастық шағынан бастап, өзінің бір ұқыптылығымен, тянақтылығымен көрінеді мына жерде. Өйткені әрбір жазған рөлдерінің өзі, қолжазбаларының өзі, мінекей қазір біздің театр мұрағатында сақтаулы, керек десеңіз жазған хаттарына дейін. Сонымен қатар әрбір театрда жүріп жатқан осы спектакльдер туралы көптеген мақалаларды парақтап тұрып, картонға жабыстырып жинаған екен. Соның бәрі біздің қазір міне театр музейінің мұрағатында сақтаулы. Қазіргі таңда тума таланттың шығармашылық мұрасы мен адами болмысын ұрпақтарының санасына сіңіріп келе жатқан Баян апайдың естелігі аңсау мен сағынышқа толы. Әнуар өмірден озғанда небәрі 47 жаста ғана болатын. Ол ойнаған 4 спектакль бірден тоқтап қалды. Бүгін еске түсірудің өзі оңай емес дейді Баян апай. Бірінші планға мен балашағымды қойдым, Әнуардың ұрпағын қойдым. Қалай да болса осыларды ер жеткізіп, үйлі жайлы етіп, осылардың жағдайы қалай болады, қалай бақытты болады, қалай өмірлері қандай болады, менің де өмірім соған байланысты болады. А екінші театр, үшінші Әнуардың бүкіл өмірі, көшесін беру, кітабын шығару, фотоальбом шығару, мектептің аты берілу, тақтасын өлі, олардың барлығы уже үшінші планда ақырын-ақырын жүріп, мінекей біттік 80-ге келгенде барлығы орындалды. Жалпы кино өнерінде образ жасаудың мынау россиялық биік Смоктуновскийлар, мысалы үшін Гамлет жасаған, солардың стилінде келетін, және солардың методымен жұмыс істейтін, және солармен қатар тең тұратын ойшыл актер. Ұлттық театр мен кино өнерінің дамуына өлшеусіз еңбек сіңірген қазақ өнерінің саңлағы Әнуар Молдабековтың есімі ешқашан ұмытылмақ емес. Мүмкін емес болуы мұндай заман. Шықпа халқым, шықпа жұртым, аттан халқым, аттан ерім, аттан! Құш! Құш!